Жігіт. Керек боп қалар. О! Кешір. Құдай, енді қайттым. Жарайды. Сау бол. Қарсыластарыңа мүмкіндік бермеңдер. Сақ болыңдар. Қош келдің, Райли. Сәлем, Райли. Бәрекелді, Райли. Дайынсың ба? Иә. Жақсы. Онда хоккей ойнайық, қане? Бастаймыз, кеттік! Жолда былай тұр, қане. Ұят болыңдар. Солға қарай, Жарайды. сол Біз қалай да жеңеміз. Апамыз бен әкеміздің алдында ұятқа қалмасақ жарайды. Бермейміз. Иә, соңғы кездері басымыздан талай жағдайлар өтті. Соған қарамастан, Райлиді бұрынғыдай жақсы көреміз. Оның керемет құрбылары, жайлы үйі бар, бәрі ойдағыдай. Райли 12-ге толды. Одан асқан бақыт бар ма? Кім біледі, Сан-Франциско қай жылы құрылды? Қане? Джордан. Қашанғы шыдар Жазғы екенмін. демалысқа Дейін әлі 5 ай, 2 апта, 4 күн бар. Сосын Багам аралдарында бізді біреу күтіп тұр. Жүр, Достық аралына бірге ұшып барайық. Ас болсын. Неге ашуланып тұрмыз? Білмеймін, бір нәрсе ұнамай тұрған шығар. Не ұнамайды сонда? Кім біліпті, қайдан білейін. Жоқ, мен де білмеймін. Біздің сырымызды біліп қойды. Көзімізден көрініп тұр. Қош, біз кірпігімізді бояп алдық қой. Бетке ұстар қыз болғым келмейді. Туған күн иесі қайда екен? А? Ей! Қайдасың? Әртіс болуды армандағаным осы ма? Жүрсеңші енді. Болды, болды, жетер енді, болды, даурықпаңдар. Сабыр етіңдер. Дәмі балдай. Сәт! Фильмнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған Назгүл Сабдалиева. Редакторы Нағыз Қапшықбайұлы. Мәтінін оқығандар Әділет Абдуқадиров, Айнұр Бермұхамбетова, Алтынай Нөгербек, Фатима Нартайқызы, Инаба Табенова, Меруерт Ермекбаева, Нартай Сауданбекұлы, Нұркен Өтеуілов, Риза Данияр, Жәнібек Мұсаев, Мирас Жанарбекұлы. Дубляждың режиссері